Хабарымызды жалғастырамыз. Түркияда күрттер үкіметтің Сириямен арадағы шекарада қабырға тұрғызу жоспарына қарсы шерулетті. Мыңдаған белсенді Сирияның күрттер тұратын Қамышлы әкімшілік ауданына жақын Нусайбин қаласында марш өткізген. Оларды тарату үшін құқық қорғау органдары көзді жасаурататын газ қаруын қолданды. Ресми Анкара шекараны заңсыз кесіп өту және контрабанданың жолын бөгеу үшін қазан айында 2 метрлік қабырға көтеру туралы бастама жасаған. Қоршау шекара аумағындағы қауіпсіздікті күшейтуге де үлесін қосты. Дегенмен Қамышлы және Нусайбин қалаларындағы күрттер қауымдастығы бұл шара шекараның екі жағында тұратын көршілердің ықпалдастығын бұзуға бағытталған деп отыр.